Дубровник қаласындағы хостел 2 күнге алдым, 50 еуро болды. Хорватияның басқа қалалар сияқты бұл қалада өте туризм жақсы дамыған қала, сондықтан қымбат болды бағасы. Мына бөлме негізі 8 адамға арналған бөлме, бірақ ешкім жоқ. Бүрсімен айтқанда өзім жалғыз жатырмын. Қазір өткен туристік сезон біткеннен кейін адам жоқ. Тек мынаның үстінде бір бала жатыр. Ол бала дегенде оның баланың жағдайы историясы былай. Ол бала осы жерде жұмыс жасайды. Қай мемлекеттен? Непалдан. Сол мемлекеттен айына 1000 еуро аламын дейді. Осы жерде тұрады, жұмыс жасайды. Мына бөлме. Енді өздеріңіз көп тұрғанда керемет условия жоқ. 8 адамға арналған. Мына бөлме 4 адамға. Қазір күнге мен 25 еуроны төлеп жатырмын, бірақ бұл туристік сезон біткеннен кейін бұл арзанырақ болып бағасы түскендегі сол. Мынау 6 адамдыққа арналған бөлме. Егер жазда менің ойымша одан қымбат болады, күніге мысалы 30 еуро немесе 35 еуро солай болады шығар. Мына жақта 2 душ. Душ. Негізі болады, жаман емес жалпы. Бірақ 50 еуроға не стоит та 2 күнге ше. Бірақ бұл қала үшін болады. Онда туалет. Үстінде тағы бөлме бар. Үстінде бірақ 2 бөлме. Олар андай. Жекеде бұлардың бағалары қымбат. Негізі мына бөлме бос екен. Сұрап едім күндігіне 100 еуро деді ғой. 2 күнге мен үшін 200 еуро сұрады. Қой рахмет дедім. Мен негізі тек қыдырып күндіз бойы қыдырамда түнде келіп ұйықтаймын ғой. Болды. Тұрмайым дедім, рахмет. Айтпесе негізі жақсы. Душ бар, кір жуатын бар. Бірақ күніге 100 еуродан. Бұл өзі қазір арзандаған уақыты. Жазда менің ойымша қымбат болады. No. Астында 18 адам. I don't know where is this reception. But you need to call this is number. WhatsApp? Yes, I think WhatsApp. 18 адам. 18 адамнан айына мысалы күніге таза 25 доллар еуродан тапса, айына 18 адамнан 13.000 еуро толады екен. 13.000 еуро. Бұл қазіргі баға. Жазда одан да көп толады. Үстінде тағы 2 бөлме бар. Сосын мына қызық. Біреудің үйінің үстіне қандай жасап алған ғой олар ше. Мынандай көрініс. Адамдардың істемейтіні жоқ та жалпы бүрсімен айтқанда. Қала әдемі екен, бірақ мынау әлі ескі қаласы емес. Ескі жағы мына жақтан асу керек, мына дөңнен примерно. Ар жағында уже ескі қаласы бар. Қамалмен қоршалған. Мына жақтан асып керек жоқ екен, жаңа картадан қарадым. Ескі қалаға бару үшін мына жақпен бару керек екен. Осылай қарай жүре берем, картадан қарадым. Мына таулардың ар жағында уже басқа мемлекет болып кетеді. Босния Герцеговина деген мемлекет, қателеспесем. Сол мемлекет. Бұрынғы Югославиядан тараған мемлекеттер ғой жалпы. Жаңа мына жақтан өтіп бара жатып, ағаштарды байқап қалғансың ғой. И астында суғаратын жер тамшылап суғару. Тез қойған екен кішкене. Осылардан суағат. Респект. Жақсы қойған. Негізі мынау жақсы тамшылап суғару. Суды экономдайды ғой. Bir жағынан көп су кетпейді. И бір жағынан су айдалаға кетпейді. Мысалы арықпен аққан сулар, олар мысалы ағашқа түзу жетпеуі мүмкін да. Көп шығын болады. Мына сулар нақты ағаштың түбіне қойып қоясың, болды.
ескі қалаға қарай кіретін жағы. Туристер деген көп қой. Бірақ қарасаң көбісі андай жасы келген кісілер ғой. Жастары аз. Білмеймін неге. Vamos a buscar primero grupo. Көбі қарт кісілер. Тур агенттер бірін-бірін группаларын жинап жіберіп жатыр. Ана жаққа барайық. Вау. Осының бәріне салған Рим империясына рахмет, содан кейін хорваттарға рахмет. Осының бәрі сақтап тұрғандарына. Кіретін жағын адам көп болған соншылық кіретін жағы мен шығатын жағын бөліп қойған. Анжақ шығатын жағын, мұзақ кіретін жағы. Ого. Адамдармен пробка болып жатыр ғой. Қазірше кіру тегін, но менің ойымша жақын жылдары мына ескі районға кіру үшін де ақша алатын шығар. Вау. Қандай күшті. Вау. Ой, анасына қарай шығайық. Шыға аламыз ба? Шыға алмаймыз ба? Шығамыз. Кто не рискует, тот не пьет шампанский дейме, может тарать пашта. Ақшалық дейсің ғой, үстіне шыққанға. Үстіне шыққанға 40 евро. Не деген қымбат? Осы шыққанға 40 евро болды. Балаларға 15 евро дейді. Мен баламын десем сенбейді да? Ладно. 40 евро төлеу керек дейсің ғой. Өмірімде бір ақ рет келем ғой. Күшті төлейін 40 евро. Бұл жерден билет тексереді, билетті анжақтан алу керек. Қимылдап кетсең бұл жерде бәрі ақша ғой, әйтеуір. 40 евро енді менің ойымша слишком қымбат та, 40 евро. 20 евроның өзі нормально да. Енді базар жоқ әдемі мойындау керек, бірақ енді 40 евро енді халықты тонау ғой. Мына жақтан билет алады екен. Билет алатын жері. Туалетке кіріп алады. Билетті мына жақтан алады кесін. Ана жерден кіресің, үстіне шығатын жақ мына жақ. Билет мына жақ. 40 евро болды. 40 евро. Ішім ашып тұрғаны. Ну ладно. Бір ақ рет келіп жатырмын ғой.
тексереді осылай. Thank you. 아이고. алдыларыңызда көріп тұрған жер шығатын және түсетін жер. Жалпы үстіне шығып едім, қатты жел соғып тұрды. Видеода сөйлеген даусым еш естілмейтін болды. Қамал туралы айта кетейін. Осы жерден шығасыз да айналып жүріп, осы жерге келесіз, мына жағынан, екінші жағынан. Сол жақтан түсуіңізге болады, бірақ басқа жақтарынан түсуге болады, бірақ енді бір шыққаннан кейін ең дұрысы осылай толық айналып, осы жерден келіп қайтадан түскен дұрыс. Әрбір 2 жерден 3 жерден билет тексеретін болады бұл жерде шыққаннан кейін. Жалпы өте әдемі. Егер бұл қалаға келетін болсаңыз, міндетті түрде осы қамалдың үстіне шығу керек. Олсыз болмайды, міндетті түрде. 40 евро төлейсіз, ішіндегі қалған музейлерге де және екінші тұрған үлкен қамалға да кіре аласыздар. Мына жақ қаланың теңіз жағасы, өздеріңіз көріп тұрғандай көрінісі өте әдемі. Және мына жерде жапониялық жігіт Райога деген жігітпен таныстым. Суретке түсіріп жіберіңізші деп бірінші сұраймын ғой, сосын түсіріп жатқаннан кейін сұраймын ғой, сіз қай жақтансыз деймін ғой, сөйтсем ол айтады, Жапониядамын дейді, жалғыз жүрсің ба десем, иә жалғыз жүрмін дейді. Онда бірге қыдырайық деп ұсыныс жасадым да, Жапонияның Токио қаласынан екен. Жарайды деп келісті, иә жақсы бірге қыдырсақ бірге қыдырайық деп, жалпы өзімде қуаныштымын қатты деп сөйтті де. Ары қарай әңгімесін айтты. Ирландия мемлекетінде жұмыс жасадым, кішкене оқыдым дейді. Енді қазір сол Токиоға қайтып бара жатырмын, осы Еуропаны аралап, сосын Американың Нью-Йоркін қарап, сосын қайтамын деді Жапонияға. Жалпы көп көмектесті маған суретке түсіп, мен де оны суретке түсіріп, жалпы екеуміз бір-бірімізге күндіз бойы сөйтіп көмектесіп жүрдік. Өздеріңіз көріп тұрғандай мына жақ қалаға қайықпен кіретін жағы. Жалпы көрініс әдемі болды. Тек ауа райы құртты, өйткені жаңбыр жауып тұрды. Мен келген күні жаңбыр жауды. Келесі күні ашық болды, бірақ мен осы күні таңертеңнен кешке дейін жалпы қыдыра алатын күн болатын. Жаңбыр жаумайды деп ойлағам негізі, бірақ өкінішке орай жаңбыр жауып кішкене көңілге де түсірді. Бірақ қала өте жақсы ұнады, жаңбырға да қарамай, досымыз екеуміз, жапониялық жігіт екеуміз қыдырдық, қаланы айналып. Мына жақ қаланың тау жағынан көрінісі. Жалпы өте әдемі көрініс. Мына жер жаңағы біздің шыққан жеріміз болатын. Осылай шығасыз да айналып жүресіз. Сосын ана жақтан бір тексереді билетті. Және мына жақын жағынан тағы да бір рет тексеретін болады. Жалпы билетті 2 жерден 3 жерден тексереді. Билетсіз шығып кету деген әңгіме бір сөзбен айтқанда болмайды. Жалпы мынандай көрініс үшін 40 евро жақсы баға деп ойлаймын, бірақ әрине қай жақпен қарауға байланысты. Еуропа үшін 40 евро ол ондай орта қалбағада қатты қымбат емес, арзан емес. Енді Қазақстан үшін бұл үлкен қымбат баға, өйткені теңгемен шаққанда 40 евро 25 мың теңге болады екен. Енді өздеріңіз ойлап қараңыздар, 25 мың теңге қымбат та. Көп ақша алмаған қамалдар қазір бір адам басына 40 евро. Пожалуйста, кіріңіз, көріңіз. Күшті. Мына жер бар оқыт. Hello. Shop. Мына жаққа шығасыз. Андай көрініс. Біреулер баскетбол ойнап жатқан. Табиғат. Ана жақта пробка. Өйткені ана жерде остановкада туристер түседі. Сенген бәрі остановка. Ана жерде баскетбол ойнайды жігіттер. Қамалдың үстін толығымен аралап біттік. Жапониялық жігіт екеміз. Енді бағанағы шыққан жерімізбен астына қарай түсеміз. Жалпы өте қатты ұнады, үстіне айналып жүргеніміз. Тамақ ішуге ресторанға барып жатырмыз, мына жігіт екеуміз іздеп. Арзан жігіттер. Жаңбыр деген жауып тұр. Ресторан.
бұл жігітке рахат. Келесі бірінші Польшаға барамын дейді, Краковтен қалған. Сосын ары қарай Жапонияға, жоқ, Нью-Йоркқа барамын дейді. Виза керек емес бұларға, рахат. Бұған соны айтамын, соны айтады, түсінемін дейді. Бізге күшті, рахат дейді, ал сендерге кішкене қиын дейді, виза керек деп. Күшті күн. Әжелер. Жақта адам көп, жел қатты, толқын соғып жатыр, мына жер. Су шашайды. Анжаққа білмей жүрмін, бармаймын, аяқ киім суық болады. Аяқ киім жұқа. Білмей тұрмын. Шығып келе жатырмын. Астау жақ. Вау. Kıyıtmış ona. Ancaktan girdim. Жақ терезе жақтағы былай шығады екен. Алып жатыр бұл жақта есіктері. Вау! Жаңбыр су келіп жатыр. Басыма неменеге болайын. Капчон. Мына жақтың көрінісін енді сөзбен айтып жеткізу енді мүмкін емес те, өте әдемі, бірақ қатты жел соғып тұрды да, жаңбыр мен жел араласып тағы бетке қарай басып соғып жатты. Қазір міне өздеріңіз көріп тұрғандай капюшон киіп тұрмын, сонда да қатты жел соғып тұрды. Бірақ енді бір келгеннен кейін бәрін көріп кетейін дедім. Енді қашан келетінім белгісіз ғой. Суық болып жатыр. Мен Жапонның қойдан қалып қалды ма? Келеді тұрмын. Кешкі көрінісі. Жаңбыр басылды. Қазір жағына кіру керек. Жапон жігітті күтіп отырмын. Осы жерде қазір келу керек ол. Қой, ішіне кіре берейін, ол жігіт күтпей. Өйткені ол жігіт 30 минуттан кейін келемін дейді. Короче, басқа автобусқа отырып кеткен ба, бір әңгімесі бар. 19:30 болған кезде 30 минуттан кейін примерно осы жақтары келе саламын ғой. Оған ішіне кіріп өзім аралай берейін. Кешкі көрінсін. Мынау билеттердің бағасы сол 40 евро. Мынау онлайнда алуға болады екен. Мен енді наличкамен алдым ғой. Интернеттен онлайн алуға болады 40 евро. Не только мына үстіне ғана көтерілесің, барлық жеріне кіруге болады. Музейлер ішіндегі. Қазір уже жабылып қалды музейлердің бәрі. Полициялар. Жаңбырдан кейін адам аз, я. Шіркеу сияқты ғой. Сағаттар күшті екен.
жайық. Жаңбыр демек күшті ғой ғой. Бірақ қайтадан мұн жақта жаңбыр қатты ма дедім ғой. Бағанан үстінде жүрдім ғой, үстінде адамда жүрдім. Қазір жабық, түнде ол жақ жүрмейді, кешке тек 5:30-ге дейін ғана шол жүр, иә. Ол жақтан жүруге 5:30-ге дейін ғана. Асыл жегісі болатын ғой, құрсын. Қазір кірім келмей қайтамын. Oh, it's over there. Все, жігіт келді. Ол таңертең біраз қыдырған екен, сол маған қалай бару керек екенін ағылшыншамен түсіндірді. Енді көп сөздерін түсінбедім. Өйткені олардың ағылшыншасы біз кішкене бөлек те. Қандай көрініс болып тұр. Бір жол. Right, yes. This way? Мен де ағылшыншам күшті емес. Бір-біріміз әрең түсініп жүрміз. Жаңбырлар, қайықтың бір суы болып. Ладно. Күн жылы кезінде күшті болады дейсің ғой. Не деген көлік. Жаңа өткен жоқ. Мына жақтан келе жатырмыз. Қанша басқа шығып сол. Қарай. Ар жақ көшелеріне бару керек. Мен жерде емесім тұр. Жылтырап тұрған жері. Аяғына адамдар көп түседі екен. Исасын мұрнына. Сондай екен. 1508 жыл және 1567 жыл аралығында өмір сүрді. Жаңбыр біресе аққан жауады, біресе қатты жауады. Сағырайып қан түшіп тұрғаны болмаса қала күшті. Мына жаққа келдік. Мына көше шайық деп отыр. Әдемі екен. Шығып қайтайын. Бір-екі суретке түсе аламын ба? Мына жігіт суретке түсер жер қазір. €3 дейді. Пиво. €3. What do you need? Eat? Yeah, depends. Expensive? You wanna go upstairs? Yes. Былай қарай шығып едік, уже мынандай көше екен. Әдемі. Получается, 2-3-4 көше шығасыздар. Ана жерде тағы осындай көше болады, солай кете береді ғой. Мына жақ былай болды. Күшті салған. Астинаның қабырғалардың жанында келе жатырмын. Былай қарай түсетін көше болып кете береді. Ама бір көше мысалы. Ана жақта тоже көп көшелердің жанынан өттім. Да көше басқа қарай түседі. Мына жерде адамдар тұрады. Біреудің үйі дейсің анау. Көбісі неге береді сол? Жататын үй қылып арендаға береді да. Өйткені мына қамалдың ішіндегі үйлер қымбат тұрады ғой.
мысалы мына үйлердің біреусінде бір тонна бір бөлмеде бір қонып кету мысалға 100 мың теңгеден басталуы мүмкін да. Менің ойымша 100 мың теңге ол ең арзан бағалар. 100 мың теңгеден асып кете береді де. Бағана ананың үстінде жүрдім я. Жерде баскетбол ойнайтын жер болған. Міне екен ғой. Баскетбол ойнайтын жер. I think it's basketball. Yes. Мына жігіт айтып жатыр баскетбол ойнайтын жер ғой деп. Қой, секіріп түсе салайық былай қарай. Ішіне кіріп шығайық. Вау. Прикинь. Мына жерге келіп баскетбол ойнауға болады. Вау. Кез келген адам келіп ойнауына болады мына жерге. Күндіз күшті көрінеді, қазір түн болып тұр я. Ай. Мына жақта көрініс анша болмайды дейсің ғой. Бірақ мына жақтағы көрініс күшті еді. Қазір Дубровник қаласындағы мешітке барып көрейік. Қателеспесем, карта бойынша қазір кішкене жүрем и оңға бұрыламын. Иә. Карта деген қуып отыр ғой. Здесь. Бро. Қарап қою үшін. Походу негізі мына жақтан келеді. Just I look in and come back, okay? Okay. Yandan сияқты. Bismillahirrahmanirrahim. Ашық екен ғой. Күшті. Сабақ оқитын жерлер. Күшті екен. Қандай күшті жер. Көңіл шығайық. Көрінемін, көрінбейміз деген кітаптар бар екен. Садақпа жәшігі бар ма? Садақпа жәшігі көріп тұрған жоқ. Жаңа ана жақтан шықтым, ана жақта қайсы. Жалпы қаланың ортасы. Күшті жерден жасаған орныш, мешіттің қаланың ортасына. Жүрегінен бір сөзбен айтқанда. Ана жерде көптеген шіркеулердің ішінде мешіт бардың өзі қандай күшті. Жасаған адамға үлкен рахмет, Алла разы болсын.
жаңбыр құйып кетті не болса да. Автобус күтіп тұрмын. Стенаның жанында тұрып алғансың ғой, су болмайындаршы. Қайта қатты су болған жоқ му? Аяғым кішкене су болды. Атак, ярнамын. Жаңбыр басылып қалды. Қаланың кешкі көрінісі. Что басқа автобусқа отырып, басқа жаққа кетіп қаласың ғой, маған ана жаққа бару керек. Аяқтың бәрі су. Çok күшті. Көшелеріне бізбен қатты ұнады. Ой, нормально. Қатты қараңғы емес екен. Көрінбейді ғой мына жақтан. Фонарик қайда телефоны? Телефон фонаригім шықпаса үшін шалынып қалып. Бай, қайда бара жатырмыз? Білмеймін. Жол екен. Астына түсірмей кетіп бара жатырмын. Карта қаражайын. Аха, дұрыс кетіп бара жатыр екен. Көрініп отқан жоқ шығар. Қолдақтар. Что за көшелер мыналар, а? Ескі. Әдемі. Біреудің ауласынан шыға жүрмейін қазір. Сәлеметсіздер ме деп. Бай. Астап түскен сияқты. Ай. Көшеге де жеттім, нормально. Тағы көшелер қорқынышты екен. Қазір қара жүрейін, картамен қайда барамын. Все. Болды. Ары қарай уже судың жағасы. Дұрыс жер таптым. Болды.